дүниенің ағыңда, қарасыңда мұң етпей қабылдап аласың да, қарасымен шаман жоқ тұтасуға. Ей өмірім, зымырап барасың ба? Ей өмірім, зымырап барасың ба? Ауру жайлы естігелі 6 айдан асып кетті. Бұл жаңалық менің және менің 2 досымның өмірін күрт өзгерді. Біз емделмейтін дертке ұшар болдық. Тұңғыш атомдық жарылыстың радиоактивті өнімдері аймақтың барлық елді мекендерін жауып қалды. Әскери объектіде не болып жатқаны туралы титімдей түсінігі жоқ жақындағы ауылдардың тұрғындары радиациялық сәуленің сұмдық дозасын алды. Бір 1949 жылғы алғашқы жер бетіндегі жарылыстан бастап Семей және Павлодар облыстарының радиациялық сәулеленудің ықпалына ұшыраған басқа аумақтардың тұрғындарының арасында сырқат санының ұдайы өсіп келе жатқаны байқалды. Жалпы алғанда рак ісігі сынақтар басталғалы 3 есе өсті. Сол аймақтарда тәндік және естік кемшіліктер генетикалық мутациямен байланысты сәбилер дүниеге ерекше көп келеді. Біздің ауылымыз радиоактивті аймақта тұрған. 2-3 ядро бомбасынан кейін біздің денеміз радиоактивті сәулелерді жұтып, ішінен шіри бастады. Менің достарым ерлі зайыптылар болатын. Отағасы көп ұзамай 1 айдан кейін қайтыс болды. Әйелі күйеуі қайтыс болғаннан кейін ауру асқынып ауруханаға жатты. Маған ауруханадан хабарласып, ол әйелдің өлім үстінде екенін айтты. Біз үшеуміз бала кезден бері дос едік.
Мен оны көруге ұмтылдым. Соңғы рет көрсем де көргім келді. Өзімнің қашан өлетінімді білмеймін. Білгім де келмейді. Өмірдің мәнісі неде? Неге кей адамдар бақытты, кей адамдар бақытсыз? Жаңбырлы күні радиацияның бәрі жерге сіңіп, таза ауа жұтуға мүмкіндік береді. Халыққа ядролық жарылыстар сынағы туралы тек 4 жылдан кейін ғана айтыла басталды.